Ақмола облысында мердігердің кесірінен мектеп оқушылары орманшылардың үйінде оқып жатыр. Себебі құрылыс компаниясы бастаған жұмысты орта жолда қалдырған. Сондықтан білім ошағының басшылығы қорықшылардың бөлмелерін кабинет қылып жасақтапты. Бірақ ұл-қыздар тар жерге сыймай қиналады дейді ұстаздар. Құрылысына 1 миллиард теңге бөлінген жаңа мектеп қашан пайдалануға беріледі? Қазір құрылыс жұмыстары жүргізіліп жатыр ма? Өңірдегі әріптесім Айгүл Мырзағалиқызы біліп келді. Бұланды ауылының оқушылары 5 жылдан бері дәл осы орманшылар үйінде білім алуға мәжбүр. Тар жерде қысылып отырған ұл-қыздарымызға толық жағдай жасалмаған дейді тұрғындар. Сондықтан оқушылар да, ұстаздар да жаңа білім ошағына көшетін күнді асыға күтіп жүр. Бурабай ұлттық табиғи паркіне тиесілі ғимаратта 8 бөлмемен акты залы бар. Қорықшылар жұмыс істейтін орындар қазір кабинетке айналыпты. Сабаққа қажетті тақта, парта мен проектор қойылған. Мұнда 11 сыныптың 60 баласы 2 ауысыммен оқиды. Ал ата-аналар ұл-қыздарымызды алыс ауылдарға тасымау үшін мектеп директорының шешіміне қарсы шықпадық деп отыр. Макинка мәжбүрлерге. Біз келіспедік, балаларымызды жібермейміз, осында оқытамыз, енді 2 айға шыдаймыз деп. Бәлен жылы оқыттық қой енді. Ұстаздар бұл нысанда кабинет жетіспейтін жасырмайды. Соған қарамастан сапалы білім беруге тырысып жатырмыз дейді педагогтар. Ең қызығы орманшылар үйіне инспекторлар жиналыс өткізу үшін келеді екен. Әрине қиындықтар бар. Бізде дене шынықтыру сабағы немесе жаңағы кабинеттің кішкене жетіспеушілігі қарашаның бірінде жаңа ғимаратты бізге пайдаға беру керек, соны күтіп отырмыз. Ал жаңа мектеп құрылысына 1 миллиард теңге қаражат бөлінген екен. Бірақ 4 жыл бұрын бастаған жұмысты мердігер орта жолдан тоқтатыпты. 2024 жылы ескі мердігер Ерқанат сервис ақшаны игере алмай, жұмыстарын бітіре алмаған үшін құрылыс басқармасы шартты ажыратып, жаңа мердігермен шартқа отырдық. Дело ФБК, ТО дело ФБК деген мердігер биыл жылдың аяғында осы мектепті тапсыратын болады. Расыменде мектепте құрылыс жұмыстары жанданған. Мердігер компанияның өкілдері бірнеше айдан кейін білім ошағын пайдалануға беруді жоспарлапты. Айгүл Мырзағалиқызы, Талғат Нугуманов, Информбюро, Ақмола облысы.